Ақмола облысына қарасты күре жолдарда жыл басынан бері 77 жол көлік оқиғасы тіркелген. 25 адам жан тапсырды, 131 адам зардап шекті. Оқыс оқиғаға көбіне жол бойында қараусыз жүрген жануарлар себеп болады. Қайғылы жайттың алдын алу үшін мамандар шаруа қожалықтарына мүмкіндігінше жануарларды чиптеп, жарық шағылыстыратын ленталар байлауды ұсынады. Бұл жол қауіпсіздігін сақтауға септеспек. Сондай-ақ жолды күтіп ұстау бойынша да бірқатар маңызды жұмыстар атқарылуда. Еліміздің азаматтарын сапалы және қауіпсіз жолмен қамтамасыз ету мақсатында автомобиль жолдарына бүгінгі таңда жол таңбалау жұмыстары, жол белгілерін орнату жұмыстары, сонымен қатар цементобетон жабындыларының жарықтарын бекіту, оларды қалыпқа келтіру, өстік брустар орнату, жол жиегіндегі шөптерді шабу санитарлық тазалыққа жауапты жұмыстарын ұйымдастырып отыр.